Қазан айы аяқталып, қараша басталғанда азық түліктің нарықтағы бағасы қымбаттайды. Таразда осы бір қалыққа жағымсыз үрдістің алдын алу мақсатында тұрақтандыру қорындағы тауарлар шетінен сатылымға шығарыла бастады. Қорда әлеуметтік маңызы бар 19 түрлі 5300 тонна тауар сақталулы тұр. Мамандар бұл өңірдегі бағаны тұрақты ұстауға жеткілікті деп отыр. Қазір қалада 10 арнайы дүңгіршік пен бір коммуналдық базар жұмыс істейді. Мәселен, облыста азық-түліктің бүгінгі нарық бағасы мынандай. Базарлар мен дүкендерде ұнның бір келісі 120-160 теңге, қант 260-275, қарақұмық 150-180 теңге болса, күріштің бағасы 300 теңгеге дейін барады. Ал күнбағыс майының 1 литрі 480 теңгеден саудаланып жатыр. Ал тұрақтандыру қорының дүңгіршіктерін деше. Мұндағы баға экранда көрсетілген 10-85 теңге, қант 220 теңге, күріш 170 теңге, күнбағыс майы 325 теңге, жалпы жергілікті жұрт жылда қант тапшылығын сезінеді. Осыны болдырмасы үшін 110 миллион теңгеге 500 тонна қант сатып алу жоспарда. Одан бөлек 600 тонна картоп, 500 тонна пияз, 51 тонна күнбағыс майы, 74 тонна қарақұмық, 70 тонна күріш дайын тұр. Қараша айының 20-сынан бастап аймақтың 10 ауданында азық-түлік жәрмеңкесі ұйымдастырылмақ. Мұнда тауарлар нарық бағасынан 20%-ға дейін арзан саудаланады деп күтілуде. Сонымен қатар облыс орталығында тұрақтандыру қорының 27 дүңгіршігін ашу жоспарда. Межсезонье басталып келе жатыр, қыс келіп жатыр. Уже баға көтерілмеу үшін біздер тұрақтандыру қорының механизм жұмыс жасай бастайды осындай кезде. Осы 19 наименованың ішінен бір тауар жоғары кететін болса, біз оған дайымыз, интервенция жасаймыз. Сол тауарды арзандатуға бүкіл мүмкіншілігіміз бар. Оған ақша да бар, бәрі бар.